Хабарымыздың соңында орай жайлы ақпарат пен бөлісе кетсек, бұлғы көктем қазақстандықтарды жылы күндермен қуанта қойған жоқ. Өткен аптада еліміздің бірнеше өңірінде дауыл тұрып, нөсір жауса демалыс күндері еліміздің кей бөлігінде қар түсті. Облысымызда да оның ызғары білінді, алдағы күндері де орайы оң қабақ танытпайды. Синоптиктердің мәлімдеуінше, бүгін солтүстіктен жел соғып, оның екпіні секундына 23-28 метрді құрамақ. Қар аралас жаңбыр, бұршақ жауы ықтимал. Мамандар тағы найзағай жарқырап туман сөтте болжауда, ал түнді ауа температурасы минус 1 градусқа дейін төмендеуі мүмкін.